Kelly сколько бізде? Chevrolet Malibu. 10 миллион 100 мың. Америкада бұны Impala деп айтады екен. Пробег 41600, объемы 1,5 турбо. 2019 жылғы. Титан дискі. Есть ключевой доступ туда. Полный электропакет, центрозамок. Мультируль. Климат-контроль. Салон осындай. Chevrolet Malibu. Келесі Chevrolet Cruze 5 миллион 800 мың. 2013 жылғы 144 мың пробег, 1,8 объем. Повторитель бар екен. Келесі тағы да Honda Elantra 7 миллион 900 мың 2014 пробег 160 мың 1,8 автомат. Полный электропакет, центрозамок. Мультируль. Honda Elantra. Келесі бізде Honda Accent 10 миллион 800 мың. 2021 жылы 30 пробег. 1,6 автомат. Титановый дискіде. Новый. Полный электропакет, центрозамок. Дисплей бар екен. Климат контроль, мультируль. Келесі Hyundai Accent капакта қоңыр түсті. 9 миллион 800 мың. 1,4 автомат. 22 жылғы 55 пробег. Мультируль, центр замок, климат-контроль, электропакет, автомат. Келесі тағы да Honda Accent. 8 миллион 100, 59 мың теңге. 2022 жылғы 34 мың пробег, 1,6 автомат. Көліктер, жаңа көліктер. Айдалғандар да бар арасында. Ішін ашып көрсетеміз. Мультируль, центр замок, электропакет, автомат, дисплей кішкентай. Бағанаға қарағанда.
salonu. Canına karanımı türeyim. Olsun dayı. Necede Lada Vista'nı türküdük. Kapak ben türeyim. Bağası 5.950.000. Подарки комплект шина деп жазып койду. 2018 жылы 58 мың пробег. 1.6 автомат. А кешіресіздер 1.6 механик екен. Лада Виста. Грантаның сәл жаңарған түрі де. Қазір салонын көрсетем. Механикалық бұрақты. Алдыңғы екі айнасы мына жерден электропа кетті. Салон осындай простой монтаж.